Мәжіліс депутаты феминистік ұйымды экстремистік тізімге қосуды сұнды. Қауіп көрген соң айтты ма популизм бе? Қандай да бір ұйым Қазақстанның, оның ішінде қазақ ұлтының өркендеуіне қауіп төндіретін болса, мен құптаймын ондай ұйымдардың солай танылуына. Өйткені оның басқа жолы жоқ. Мы здесь снимаем, арендуем помещение, мы никого из этих женщин не звали. Алматыда феминита ұйымының жиыны өтті. Оған кедергі келтіргісі келгендер кім? Құрпай деген сөзді вообще мүлдем сіздер қолдан садаға кетті. Құрпай деген сөзді. Қазақстанда ЛГБТ-ға қарсылық парламент мінберінен жиі айтылады. Адам құқығы нормаларына қайшы емес пе? Армысыздар Азат Ньюс көрермені, бүгінгі хабарымызда ЛГБТ тақырыбы сөз болады. Соңғы екі күнде Қазақстанда бұл мәселе қайта дауға айналып, жоғары мінберлерден айтыла бастады. Ешкімнің жеке басын балағаттамай салмақты пікір жазып, видеомызға лайк басып реакция танытып отырсаңыздар. Алматыда кеше феминита белсенділерінің жиыны тоқтатылып, өздері полиция басқармасына жеткізілген. Лесбиян құрылтайы деп аталған жабық жиынның үшінші күнінде олар отырған ғимаратқа бір топ әйел келіп дау туған. Мы проводим посвященную полностью экологии мероприятия. Мы здесь снимаем, арендуем помещение. Мы никого из этих женщин не звали. Феминита ұйымының жетекшісі Жанар Секербаева өздері өткізіп жатқан конференцияға алдын ала тіркелмеген бірнеше адам келіп, кедергі келтірген соң полиция шақырған. Сырттан келген топқа жиынның лесбиян құрылтайы деген атауы ұнамаған. Оларды Қазақстандық ата-аналар одағы бірлестігінің төрайымы Бағила Балтабаева бастап жүрді. Құрылтай деген сөзді вообще мүлдем сіздер қолдан садаға кетті. Құрылтай деген сөзді садаға кетті. Они именно подрывают молодежь, чтобы разрушить все семейные традиции, общественный порядок и так далее. Они сейчас нарушают социальное право и дисбаланс идет в социуме. Они это разогревают. Жиынды ұйымдастырушылар мұнда негізінен экология тақырыбы, қоршаған ортаны қорғау мәселесі және оған ЛГБТ белсенділерінің қосатын үлесі талқыланып жатқанын айтады. Даудың аяғы екі тараптың бір-біріне арыз жазуымен полиция бөлімшесіне жеткізуімен аяқталған. Полиция екі жақтан да түсініктеме алып, адамдарды босатқан. Осының әсерінен 2 сағатқа тоқтаған конференция кейін қайта жалғасқан. Феминита конференциясы өтіп жатқан жердегі дауға себеп болған адамның бірі Бағила Балтабаева деген адам. Ол Қазақстан ата-аналар одағы дейтін ұйымды басқарады. Және кейбір феминистік ұйымдар әйел құқығы деген ұранды желеу етіп, ЛГБТ-ны насихаттайды деп санайды. Осы мақсатта ол биыл мамырда Қазақстанның ақпарат және мәдениет министрлігіне бағыттап, ЛГБТ насихатына тыйым салынсын дейтін петиция жариялаған. Оған 2 аптада 50 мың адам қол қойған. Петицияда кәмелет жасына жетпеген балалардың арасында ЛГБТ насихаты ашық жүріп жатыр делінген. Қажетті қол жиналған соң ақпарат министрлігі бұл тақырыпты арнайы талқыға шығарған. Бірақ Біріккен ұлттар ұйымы, адам құқығын қорғаумен айналысатын Human Rights Watch ұйымы Қазақстан билігін бұл петицияда айтылған талаптардың адам құқығына қайшы екенін айтып, қабылдамауға шақырған. Ұйымдар Қазақстан Ресейдің ізімен кетіп, адам құқығына қатысты халықаралық міндеттемелерді бұзады деп алаңдаушылық білдірген. Алайда тамыз айының басында өткен ашық талқылаудан кейін ақпарат министрлігі петицияны ішінара қолдаған. Кешегі жиынды ұйымдастырушылардың бірі Гүлзада Сержан өздеріне қарсы елдердің әрекетін сес көрсету деп есептейді. Ол құрылтай деп аталған конференцияны өткізуге кедергі ерте басталғанын, алғашында келісім берген 3 орталық кейін түрлі себеппен бас тартқанын айтады. Гүлзада Сержан мен әріптесім Әншік Асаутай сөйлесті. Негізі лесбиян конференция бірінші Еуропада бірнеше рет өтті. Мен соның құрамдас бөлігінде бармын, жаңа ұйымдастырушылардың арасында. Содан біз Алматыда өткізсек бола ма деп жаңа әріптестерден сұрағанбыз. Сосын олардың Қазақстанға деген көзқарастары, біз әлі ондай демократия, ондай іс-шара өткізуге сендер дайын емессіңдер дегендей қылды да. Тіпті конференция деген сөзді де қолданбай ақ қойыңдар, қазақстандарың да өткізбей ақ қойыңдар дегендей айтты. Сол үшін біз онда осы жақтағы пәленбай біздің жақтастарымыз бар, олар да тура біз сияқты лесбиян әйелдер, солардың айтатын мәселелер бар. Оның ішінде жаңағы күйіп тұрған бір мәселе жаңағы экология туралы, және экологияның біздің сол ЛБК әйелдерге, ЛБК деген лесбиян бисексуал
kıyır ayelderge əsere degen sıyaqtı taqırıpta bir iş-şara ötkizekşi dep şeştik. Sosın onun adını kurultay dep koygan sebebimiz jaña konferensiya degen sözdü almaңдар degenden keyin biz özümüzdün kazaktın sözün alayık dedik. Her günde bir sessiyadan psikologiyaga baylanıstı boldı. Onun jaña ekologiyalık psikologiya degen sıyaqtı taqırıpta boldı. Kebirler jaña zoo korgaушы ндай жан-жанварды коргоо тууралуу маселедеги экологияга асери. Жалпы маселе жаңагы экология тууралуу болду, бирок аны биздин жаңагы бизди кубуш көрсөтөтүн соңку кезде соңумуздан кырдай соңумуздан түшүп алган жаңа ата-аналар одагынын белсенділери бар, сонун 90 козголсунун белсенділери бар. Солар биздин жасап жүргөн ишибизди бир кубуш кылып көрсөтөдү. Анасында да бир видеоларыбызды бөлүп алат да, мыналар жаңагы азгындар, анау мынау деп өздерінің жаман сөздерін араластырып, жаман ойларын араластырып, жұртқа бізді қыбыжытып көрсетеді. Сол себептен жаңағы еріп келгені бар, өзі келгені бар, басқасы бар. Кеше жаңағы шырқымызды бұзуға бірнеше әйелдер келді. Олар біз бәріміз танимыз, олар да азаматтық қоғамда белсендімін деп жүрген кісілер. Полиция келіп, жиындарыңызды бұзғаны бұл алғаш емес. Дегенмен бұған дейін сіздерді көпшілік орындардан, ашық кездесулерден немесе митингілерден алып кетіп жатса, бұл жолы мекен-жайын жария етпеген, ғимарат ішінде өтіп жатқан бейбіт шарадан әкетті. Бұл кездейсоқтық па, әлде өзге себебі бар ма? Менің ойымша, бізде енді мысалы феминистердің орнын тартып алып, сол әйелдерге, сол кейбір сол әйелдер осы жылы ана 8-ші наурызда өткізетін жерімізді тартып алып сол кісілерге берді ғой. Әкімшілікпен және патриархатпен ауыз жаласқан әйелдер соған жағдай. Оны феминистік теорияда патриархал келісім деп атайды. Жаңа әйелдер жаңа патриархалды еркектерге жағынып күн көру, жаңа соларға мен жақсы әйелмін деп айтасың, а мынау жаман әйелдер. Сонда біз жаман әйелміз, а ол жақсы әйел. Жаңа Жібека Менова мен Бағила Балтабаева екеуі жақсы әйел. Менің ойымша пеленговать етіп жаңағыдай телефонымыздан мені жаңа Жанарды қаяқта жүр мына екеуі деп, біз екеуміздің тоғысқан жеріміз, мысалы екеуміз екі жақтан келеміз ғой енді, содан екеуміз бір жерде отырсақ сол жерде әй осы екеуі соны өткізіп жатыр ау деп, содан жаңағылар жіберді ау деп ойлаймын мен өзім ойым. Сіздер өз құқықтарыңыз жайлы үнемі ашық ақпарат беріп отырасыздар, соған қатысты шараларыңызды жария етіп отырасыздар. Желіде сіздердің бұл әрекеттеріңізге орай өздері арандатып отыр деген пікірлер де бар. Сіз мұнымен келісесіз бе? Енді арандатылса енді өздері үлкен адамдар, енді арандатылмауға тырысатын шығар енді. Жаңағы арандатылғылар келмесе Бағиланы тыңдауына болады. Біз айтып тұрмын ғой, біз тыптыныш өткізіп өткен ана жаңағы қатысушылардың қауіпсіздігі үшін, өзімнің емес жаңағы Жанардың емес, біз екеуміз бетіміз ашылып кеткен адамдармыз. Ана жасы бар, үлкені бар жаңағы қатысушылардың қауіпсіздігі үшін соларды сыйлағандықтан өйтіп шулатпай қояйық деп ойлап ек, шулатқызып жүрген енді өзінен көрсін жаңағы шулатқызып жүргенде. Енді олар шулатам деп ойлады ма екен, біз қорқытып тастасақ қорқып кетеді деп ойлады ма екен. Менің бір таңғалғаным, бізге жаңа қатысуға келген кісілердің ешқайсысы қорықпай бізге қайта қолдап жаңағыдай не деген кереметсіңдер деген жақсы сөздер айтқанына соған таңғалдым. Алматыда феминита ұйымының белсенділерін полиция ұстап жатқанда Астанадағы мәжіліс отырысында депутат Ринат Зайытов ұйым белсенділеріне қарсы депутаттық сауал жолдады. 9 қазанда бас прокурор Берік Асыловтың атына жолданған ұсыныста Зайытов феминита ұйымын экстремистік деп тануды, ал Қазақстан аумағында ЛГБТ насихатына тыйым салуды ұсынамын деді. Үзінді көріңіздер. Әлмисақтан ел мен жердің, ұлыс пен ұлттың тағдыры талқыланатын құрылтай деген қастерлі ұғымды осынша төмендеткенде біз неге қарап қалуымыз керек? Мемлекет басшысының өзі үйлестірген еліміздің ұлттық құрылтайының маңызы мен мағынасына нұқсан келтіретін бұл феминита азғындарына неге тоқтау жоқ? Олардың артында кім тұр? Оларға қаржы бөлетін кімдер? Және олардың көздеген түп мақсаты не? Сонда қалай? Мемлекеттегі жемқорлық пен кедейшілікті халық пен ұлттың жағдайын айтып шырылдағандардың мәселесін майшаммен қарайтын құқық қорғау органдары ЛГБТ ұйымына келгенде тәртіпті қауқарсыз бола қала ма? Әділетті Қазақстанның әділдігі осындай ма? Малғұннан асқан мыстан жоқ, азғыннан асқан дұшпан жоқ екенін естеріңізге тағы салайын ендеше.
құрметті Берік Ноғайлы, жоғарыда аталғандарды ескере отырып, сізден Қазақстан Республикасының 2005 жылғы 18 ақпандағы экстремизмге қарсы іс-қимыл туралы нөмір 31 заңның 1 бабына сәйкес феминита қауымдастығына Қазақстан Республикасының аумағында шектеу қоюды және ЛГБТ-ны насихаттауға толықтай тыйым салуларыңызды талап етеміз. Осылай деп кеше мәжілісте сауал жолдаған депутат Ринат Зайытовтан бүгін әріптесім Нұргүл Тапаева қысқа сұхбат алды. Қозғалысқа тыйым салу қудалауға барып соқпай ма? Ол ұйымнан қандай қауіп бар? ЛГБТ атаулының түгел жойылуының көздейсіз бе деген сауалдар төңірегінде сөйлескен сұрақ жауапқа назар аударайық. Әйел теңдігі және ЛГБТ құқығы туралы феминита қозғалысынан Қазақстанға нақты қандай қауіп бар деп ойлайсыз? Бұл жерде әйел теңдігі деген тіркес артық деп ойлаймын. Өйткені біздің мемлекетте әйел адам ешқандай құқай көріп жатқан жоқ. Белгілі бір нақты мысалдар болмаса жаңағы отбасылық жағдайда ол енді сірә әйелдер тарапынан да бар ондай оқиғалар, ер азаматтар тарапынан да бар. Бірақ негізінен бір жыныстылыққа, мына кейіннен шыққан азғын құндылықтарға тәрбиелейтін ұйым менің ойымша, жалғыз менің ойымша емес, қоғамдағы басым көпшілік азаматтардың ойынша бұл біздің болашағымыздың тамырына балта шабатын, кешегі айтылғандай, және ұрпағымызды ешқандай мәресіз бағытқа жетелейтін дұрыс емес ұйым деп есептейміз өзіміз. Қандай қауіп көресіз осы қозғалыста? Енді қараңыз, егер біздің қоғамда қазір әр бір жыныстылар, басқасы өздерін ғана сынып қоймай, сонымен қатар менің балаларым оқып жатқан, басқа азаматтардың балалары оқып жатқан мектепке, әлеуметтік желіге еркін жол ала беретін болса, ол адамның санасын бұру, өзгерту, ол ары кетсе бір 2-3 жылдың ғана еншісіндегі нәрсе. Сондықтан сол қауіп деп ойлаймын. Біздің қазіргі таңда мемлекеттегі жасөспірімдердің алып жатқан тәрбиесінің жартысынан көбі әлеуметтік желілерден және қоғамдық сондай орындардан, ұйымдардан болғандықтан біз оған әрине алаңдаймыз. Яғни жалпы ұрпақты қалай азғындатуы мүмкін? Енді сіз ойлаңыз, 2 күннің бірінде жасөспірім қыздарға, олардың санасы қалыптаспаған ұлдарға барып, олар өздігінен келмейді ғой, барып тұрып, сен қалай ойлайсың, сен еркек емеспін деп ойламайсың ба өзіңді? Мүмкін сен қыз жаратылсың да қыз бар шығар, немесе сен қыз емес жаратылсың да жігіт бар шығар, не болмаса тіпті сен адам емес басқа деп сезінетін шығарсың өзіңді деп ой салудың өзі санасы қалыптаспаған жасөспірімдерді жан жаққа жетелейді. Шынымен солай шығар деп өп үлкен адам айтып тұрғаннан кейін. Әрине ол қауіпті. Сондай жағдай болды ма мысалы? Болды. Бізде өте көп мысал бар. Жаңағы петицияның кезінде біз талқыладық та бұны дәлелдермен келтіріп те бердік. Жаңағы Бағила Балтабаеваның өзінде ғана қаншама ақпарат бар, қаншама соған насихаттың кесірінен кіріп кеттім деген адамдар бар, қаншама сол менің балам насихаттың кесірінен осындайдың құрбаны болды деген адамдар бар. Ол ешқандай біздің ойлап тапқан нәрсеміз емес. Нақты факті бар ма мысалы? Бар факті. Қаласаңыз қазір мен сізге түгелінің сілтемелерін, скриншоттарын берейін. Феминита қозғалысының жұмысына Қазақстан аумағында тыйым салуды ұсындыңыз кеше. Өзіңіз де жақсы білесіз, осыған дейін қазір шетелде тұратын оппозициялық саясаткер Мұхтар Әблязов басқарған партияға да Қазақстан прокуратурасы экстремистік ұйым деп тыйым салған қызметіне. Содан кейін білесіз, бірнеше азаматтық белсендінің құқығы шектелді. Қазір ондаған белсенді Қазақстанда жауапқа тартылды. Біреуін өзің жақсы білесіз, Думан Мұхаммедкәрім, журналист. Сол сияқты бір азшылықты қуғындауға жол ашады деп ойламайсыз ба? Саяси ұйыммен феминита ұйымын салыстырудың өзі орынсыз деп ойлаймын. Саяси ұйым біріншіден жаңа Дума Мұхаммедкәрімге қатысты айта кетейін. Ол жай ғана ол партияның мүшесі емес, не болмаса сұхбат алған үшін емес, оның беріп қойған себебі біздің күш құрылымдарына ол соның жаңағы банк реквизиттерін өзінің арнасында орналастыруы. Олар содан ілік тауып алды да, сонан кейін оған осындай статьяны бекітіп берді. Жаңағыдай азшылықты қуғындауға алып келеді деп ойламайсыз ба? Жаңағы феминита сияқты ұйымдардың қызметіне егер де экстремистік деп танылатын болса? Егер қандай да бір ұйым Қазақстанның, оның ішінде қазақ ұлтының өркендеуіне қауіп төндіретін болса, мен құптаймын ондай ұйымдардың солай танылуына. Өйткені оның басқа жолы жоқ. 1990 жылы денсаулық сақтау ұйымы гомосексуализмді аурулардың, психикалық аурулардың тобынан шығарды. Осы шешімнің есебінен Біріккен ұлттар ұйымы 17 мамырды гомофобияға қарсы күн деп атап өтіп келеді.
Тағы бір беделді ұйым Ұлыбританияның психосараптама институты 2012 жылы гомосексуализмді психикалық ауытқу емес деген қорытынды шығарған. Яғни ол ауру емес, емдеуді қажет етпейді деген қазір халықаралық түсінік сондай. Сіз қалай қарайсыз осыған? Мен ол біріншіден психиатр емеспін. Ол ауру ма, ауытқу ма? Енді сіз жауап беріңіз, салу деген астарында. Мен түсіндіріп өтейін сізге. Ондай емес, бұл жерде ақпараттық бұғаттау адамның санасын. Мысал ретінде айтайын, 70 жыл бізде Құдай жоқ деп айтып келген адамдар. Бар екенін білсе де. Өйткені түгел ақпараттық бұғат соның айналасында болды. Саған Құдай жоқ, Құдай бар деп айтуға болмайды, Құдайға сенуге болмайды деді. Сонан кейін кейбіреуі қорыққаннан, кейбіреуі шынымен сенгеннен сондай болып кетті. Ал егер қазір біз анафобия, мынафобия деп әркімге сондай ерік бере беретін болсақ, онда мемлекеттегі тұтастық жоғалады ғой. Сонан кейін сіз айтып отырған ұйымдар, мысалы, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы болсын, жаңағы Британиядағы ұйым болсын, олар ондай шешім шығарған кезде қандай да бір ұлттың менталитетімен, болмысымен санасты деп ойламаймын. Яғни сіздің ойыңызша Қазақстанда түпкілікті ЛГБТ өкілдері болу мүмкін емес па? Жоқ, бола берсін. Біздің айтып отырғанымыз, шаруам жоқ. Шаруам жоқ кімнің қандай екеніне, бірақ насихаттамасын. Өйткені біздің Қазақстандағы 20 миллион халықтың ішінде 20 миллион пікір бар, 20 миллион сезім бар, 20 миллион ой бар. Депутаттар кейінгі кезде Қазақстандағы депутаттар осы ЛГБТ тақырыбын жиі көтеретін тақырыптың біреуі. Жиі бас ауыртатын тақырыптың біреуі деп айтуға болады. Жақында ғана насихатына тыйым салуды, қылмыстық жауапкершілікке тартуға деген қарастыруға ұсыныстар болды әріптестердің тарапынан. Бірақ қоғамның арасында бұны популистік ойлар деп айтатындар да бар. Осыған не айтар едіңіз? Енді қоғамның арасында дегеніңізде өте артық. Мысалы, екі адам айтқан оймен 2000 адам айтқан ойдың арасында айырмашылық бар. Қазақ содан кейін айтады, 40 адам бір жаққа, 40 адам бір жаққа тартады деп. Сондықтан мен ондай бірен-саран пікірлерді қоғамның ойы деп қабылдамаймын. Бірақ қоғамның арасында жалпы жақсы айтып отырмын, неше түрлі ой бар бізде. Иә, популистік ой, популистік ұсыныс дегенге сіз жоқ, келіспеймін. Менде әріптестерімде депутаттардың дегендей. Жоқ. Ұрпақтың санасының саулығынан және болашақтан асқан жұмыс жоқ бізде. Болған емес. Депутат Ринат Заевтың ұсынысына феминита ұйымының негізін қалаушы белсенді Жанар Секербаева сол күні жауап берді. Ол Зайтовқа феминистер мен лесбияндарға емес, Қазақстандағы басқа мәселелерге мән беріңіз деді. Напарня, которого убили. Бір құты сұра үшін өлтірілген жігітке назар аударыңыз. Екі немере ағасы ұрлаған 14 жасар қыздың ісіне көңіл бұрыңыз. Сіз бәрібір қуып жете алмайтын феминистер мен лесбияндарға шүйліккенше, нақты әрі өзекті проблемаларға назар аударыңыз. Бізді неге қуып жете алмаймын дейсіз ғой? Өйткені біз Қазақстанның конституциясы мен заңдарын сақтаймыз. Себебі біз әйелдердің құқығы туралы айтамыз. О правах женщин. Қазақстанда ЛГБТ мәселесіне әр түрлі деңгейде тыйым салуды мәжіліс депутаттары үнемі көтеріп келеді. Бұрынғы құрамда айтпағанда, былтыр сайланған соңғы 8-ші шақырылым депутаттары да бірнеше рет парламент мінберінен сөз етті. Мәселен, Аманат партиясының депутаты Ардақ Назаров былтыр сәуір айында үкіметке былай деп сауал жолдаған. Күндердің бір күнінде сіздің күлеген ұлыңыз, немереңіз келіннің орнына еңгезердей қыз екенін үйіңізге алып келсе, немесе аялап өсірген қызыңыз еркек шорамен отау құрам деп келетін болса, сіз батаңызды бересіз ба? Бұл үлкен қасірет. Мұндай азғындық сіздің отбасыңызға келсе, кім төзеді бұған? ЛГБТ-ның азғын идеологиясы қазақ халқының ғасырлар бойы қалыптасқан салт-дәстүрін, ұлттық құндылықтарын тоз-тозын шығаруды көздейді. Ал дәстүрі мен руханиятынан айырылған ұлттың болашағы бұлдыр. Егер ұлтымыз құрайтын болса, мемлекет құлайды деген сөз. Бәле менің үйіме келмесе болды екен деп алаң сүруге болмайды. Келетін індет келіп болды, енді оның тамырына балта шауып, шаппасақ ертең бәріміз бармақ шайнап қаламыз. Депутат Назаров ЛГБТ-ны індет деп есептейтінін айтты. Алайда дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы 1990 жылы оны психикалық ауытқулар тізімінен шығарып тастаған. 2012 жылы Ұлыбританиядағы психосараптама институты гомосексуализмді ауру емес деп мәлімдеген.
Ардак Назаровтун өкмөткө жолдогон осы сауалынан туптура бир жыл өткөндө, быйыл 5-сәуірде мажилис депутаттары Жанарбек Ашимжан менен Асхат Аймагамбетов сол кезде талкаланып жаткан масс-медиа тууралуу заң жобасына баг өкүлдөрүнүн ЛГБТ тууралуу жазууна тыйым салууну көздөйтүн норма енгизүүнү сунган. Бул эки депутаттын усунусун әріптестері Еділ Жаңбыршин менен Самат Мусабаев да элеп әкетип, ЛГБТ-ны насихаттагандарды кылмыштык жоопко тартуу керек деди. Ол үшін қылмыстық кодекстің әлеуметтік, ұлттық, рулық, нәсілдік, діни араздық тудыру деп аталатын 174-ші бабын өзгерту керек деді. Бірақ масс-медиа заңы қабылданғанда бұл депутаттардың ұсыныстары ескерілмей қалды. Қазақстан Конституциясының бірінші бабында мемлекеттің ең қымбат қазынасы адам және адамның өмірі, құқықтары мен бостандықтары деп жазылған. Сондай-ақ 14-ші бапта заң мен соттың алдында жұрттың бәрі тең екені, шыққан тегіне, әлеуметтік жағдайына, жынысына, нәсіліне, ұлтына, тіліне, дінге, көзқарасына, нанымына байланысты ешкімді кемсітуге болмайтыны айтылған. Қазақстан Конституциясының бұл кепілдігі Біріккен Ұлттар Ұйымы 1948 жылы қабылдаған адам құқықтарының жалпыға бірдей декларациясына апарып тіреледі. Осыдан 76 жыл бұрын қабылданған декларацияның бірінші бабында барлық адамдар тумысынан азат және қадір қасиеті мен құқықтары тең болып дүниеге келеді делінген. Екінші бабында әр адам нәсіліне, түр түсіне, жынысына, тіліне, дініне, саяси немесе басқа да наным сенімдеріне, ұлттық немесе әлеуметтік тегіне барлық құқықтар мен бостандықтарға алаланбай бірдей тең ие болуға тиіс екені жазылған. Қазақстан Біріккен Ұлттар Ұйымына 1992 жылдан бері мүше және осы декларация міндеттерін орындауды мойнына алған. Қазір әлемде 40-қа жуық мемлекет бір жынысты некені заңдастырған, бірақ Қазақстанның неке және отбасы туралы заңында бұған рұқсат жоқ. Адам құқығы жөніндегі халықаралық бюро кеңесшісі құқық қорғаушы Евгений Жовтис бейбіт феминистік қозғалысты экстремист деп тану туралы депутат Зайтовтың бастамасынан Ресейдегідей шектеуге ұмтылыс көреді. 2022 жылы Ресей ЛГБТ пропагандасына қарсы заң қабылдады. Ал былтыр қарашада Ресейдің жоғарғы соты ЛГБТ-ны халықаралық қоғамдық қозғалыс деп танып, оны экстремистік ұйым деп атаған. Бұл екі заңнан соң жыныстық азшылық өкілдері жаппай қудаланып, ЛГБТ өкілдері мен белсенділері күшпен ұсталып, қамалып жазалана бастады. Боялған шашы мен таққан сырғасы үшін ұсталғандары болды. Азаттық құқық қорғаушы Жовтистен депутат Зайтовтың ұсынысының салдары туралы сұрады. Бұл әрине алаңдаушылық тудыратын бастама. Ресей аумағындағы адам құқығын шектейтін трендтер бізге де келе бастады. Бірақ бұл ұсынысты мен саяси технология шеңберінде жасалған популистік, гомофоб бастама деп қана санаймын. Оның үстіне Қазақстан алдағы қаңтарда Біріккен Ұлттар Ұйымының адам құқығы кеңесінің алдында есеп беретінін ескерсек, ел билігіне ЛГБТ бойынша мұндай шешім қабылдау ақымақтық болар еді. Қазақстан ЛГБТ-ны экстремистік қозғалыс деп таныса, халықаралық құқықты өрескел бұзғаны, бұрмалағаны болмақ. Біріншіден, халықаралық құқықта экстремизм деген ұғым жоқ. Тек зорлықшыл экстремизм деген бар, яғни белгілі бір адамдар тобы астыртын жолмен басқаларды өлтіруге, күш көрсетуге үндесе, не өздері басқаларды өлтіріп күш көрсетсе, зорлықшыл экстремизм болады. ЛГБТ өкілдері онымен айналысып жатқан жоқ, ал ЛГБТ-ны насихаттау туралы бастамалар, ұсыныстар жаңсақ мифтерге ғана негізделген. Адамдар жаңсақ ақпараттарды оқып, басқалардың биологиялық ерекшелігін әлеуметтік сипат ретінде көрсетуге тырысады, тыйым салайық дейді. Бұл нағыз саяси ойын. Мұндай ұсыныстар өкінішке қарай көбіне гомофоб көзқарастағы халық арасында қолдау табады. Бірақ билік ЛГБТ-ны экстремист деп таниды деп ойламайым. Әйтпесе Конституциядағы 14-ші бапты өзгерту керек болады. Онда дискриминацияның ешбір түріне жол бермейді деп жазылған. Қазақстандағы түрлі деңгейдегі билік өкілдері адамдардың жыныстық ориентациясы осы баппен қорғалады деп жүр. Сондықтан бұл ұсынысты саяси және популистік мәлімдеме ғана деп санаймын. Бірақ қайталап айтайын, бұл ұсынысты қоғамда біраз адам қолдайды. Дегенмен бұл ұсыныс күйінде қалып қояды деп ойлаймын. Но все-таки я надеюсь, что дальше этого не пойдет. Последнее время в Казахстане все более часто. Қазақстанда кейінгі жылдары ЛГБТ пропагандасына қарсы бастама жиілегенін көріп отырмыз. Ел билігі осындай талап қойған петицияны қарауға уәде еткен. Депутаттар да бұл туралы арнайы заң қабылдауды ұсынып келеді. Қазақстан билігі депутат Зайтовтың ұсынысын қабылдамайды деп ойлауыңызға не себеп? Идея депутата Зайтова. Понятно, что такие меры принимаются в странах тоталитарных.
Мындай кадамга тоталитарлык элдер гана барат. Фашисттер кимди кырганын умутуп калган болса, эсине салайын. Улар еврейлерди, сыгандар мен ЛГБТ өкүлдөрүн өлтүрөт. Казакстан бийлиги өзүн фашисттерге окшоткысы келет деп ойломайм. Казакстан Биркен Улуттар Уюмунун мүчөсү. Ондай ЛГБТ өкүлдөрүнүн укугу боюнча тәуелсиз эксперт деген процедура бар. Казахстан жыныстық ашылық құқығы нашар қорғалған ел ретінде аталғысы келмес деп ойлайым. Бұл мәселе бойынша Қазақстанның позициясы басқа елдермен қарым-қатынасына әсер етеді. ЛГБТ құқығын сақтауға ақыш және Еуропа ғана мүдделі сияқты айтылып жүреді. Бірақ мүлдем олай емес. Ашылық құқығын қорғайтын заңдарды қабылдаған елдерге қарасаңыз, Шығыс Азия, Африка елдері де бар. Әрине, ЛГБТ құқығы күрделі тақырып. Бірақ надандығың мен ксенофобияңды бұлай көрсеткен жөн емес. Өркениетті ел болғысы келетін Қазақстан бұл ұсынысты ұсыныс күйінде қалдырады деп сенем. Бірақ жаңа айтып өткенімдей, мұндай тренд алаңдаушылық тудырады. Кейінгі кезде Ресейдің ЛГБТ-ға қарсы пропагандасы қатты жұмыс істеп, конспирологияға негізделген гомофоб әрі жаңсақ ақпарат көп деп таратып жатыр. Различного рода конспирологические гомофобные, основанные на мифах теории. Азат Ньюстың соңында айта кетейін, Азаттық радиосы Дубайдағы Қазақстан деп аталатын зерттеудің 5-ші бөлімін бүгін жариялады. Қазақ және орыс тілдерінде екі видеода осы YouTube арнамызға шықты. Бұл бөлім Дубайдан қымбат үй алған бұрынғы министрлер мен комитет басшылары, олардың туыстары туралы. Біріккен Араб әмірліктерінен үй алған министрлер әулеті. Біріккен Араб әмірліктеріндегі Дубай қаласынан үй алғандар тізімінде қарап отырып, Дубайдағы қазақ үкіметін құруға болатындай зерттеуде экс-премьер-министрлер Серік Ахметов, Асқар Маминнің Сыртқы істер министрі болған Қанат Саудабаев пен Ерлан Ыдырысовтың есімдері аталады. Тағы 10 шақты экс-министрлер мен олардың жақындары бар. Құм үстіне салынған қаладан алынған үйлердің көбі нарықта 100 миллион теңгеге бағаланғанымен, арасында құны 100 миллион теңгеге жетпейтін пәтерлер де кездеседі. Яғни Алматы немесе Астана қаласындағы 3-4 бөлмелі жаңа пәтердің бағасына пара бар. Бұл зерттеуде азаттық ешкімді айыптамайды, дегенмен бұл активтер Қазақстанда декларацияланған ба деген сұрақ ашық күйі қалып отыр. Бесен бүгінгі Азат Ньюс осы жерден тәмам. Бағдарламада айтылған жан-жақты пікірлерді саралап, тақырыпқа ой қосып отыруға шақырам. Ешкімнің жеке басына, ар-ождағына тимейтін сауатты пікірлерге қуанып қаламыз. Лайк басуды да ұмытпаңыздар. Қайта көріскенше күн жақсы.